Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар, сіздерге көрсетіп жатырмын грантқа түсіретін күнтізбе. Бұл не үшін қажет? Сіздер бұл жақта біле аласыздар. Наурыз ұбт қашан болады, қаңтар ұбт қашан болатын, оған документ қашан тапсыратын. Сіздер өзіңіз қай балда жүргеніңізді, одан кейін ұбт-ға дейін қанша күн қалғанын, соның барлығын көріп отырасыз және өзіңіздің жеке дайындық жоспарыңызды жазып отырасыз. Қазір кішігірім түсіндіріп өтемін бұны. Бірінші кезекте қараңыздар, грантқа жетелейтін күнтізбе біз қараша айынан бастадық, өйткені осы видео осы айында салынып жатыр. Егер сіз сентябрьде бастағыңыз келетін болса, 10 сынып болсаңыз, сентябрьде басталатын күнтізбе бар. Ал егер жазда бастағыңыз келетін болса, жазда басталатын күнтізбе бар. Қарап тұрсаңыздар, мына жерде ұбт-ға қалған күндер деп тұр. 212 күн ол қарашаның 1-нен бастап есептеген кезде. Одан бөлек мына жақта сіздердің жоспар бағыттарыңыз, қазір түсіндіріп кетемін, қалай толтыру керек, не істеу қажет екен. Жоғары жақта сіздерді шабыттандыратын сөздер болу қажет. Бүгін немесе ешқашан еңбегің сені алып шығады деген сияқты. Немесе тасты судың тамшысы емес, үздіксіз тамғаны жарады деген сияқты сізді шабыттыратын сөздер болса, соны жазып қойыңыз. Именно сізді шабыттандыратын. Одан бөлек, мына жерде қарайтын болсаңыз, мына уақытты көрсетіп тұрмын. Бұл уақыт сіздер қанша сағат ұбт-ға дайындыққа бере аласыз, соны жазып кетуіңіз қажет. Бұл жерде сіздер міндетті түрде жазуыңыз қажет, өзіңіз дайындалатынды, курсқа баратынды, немесе мектептегі уақытты жазбаймыз, өйткені ол уақытта сіздерге ақпарат алатын уақыт. Сол уақыт мұғалім сіздерге түсіндіреді. Сіз кино көрген сияқтысыз, мысалы сериалды айтпақ қой, бір кино көріп болсаңыз, кино біткен соң сіздер актерлардың аттарын білмейсіз. Там біреуін Джеймс деді ма, біреуін там басқаша атты ма, сіздер білмейсіздер. Ал оны үй тапсырма ретінде берсе, әр актердің суретін қойып, аты жөнін қойып, сіздер соны орындасаңыз, сіздер жаттайсыздар. Дәл сол сияқты сабақты, сіз сабақты мұғалім сіздерге түсіндіреді. Ол түсіндіру, сіздерге ақпарат беру уақыты. Ал үй тапсырмасын орындау уақыты, ол миға бекіту уақыты болып саналады. Сондықтан да міндетті түрде үйде үй тапсырмасын орындауға қанша уақыт жоғалтасыз, қанша уақыт құртуға дайынсыз әр күні, соны жазып шығуыңыз қажет. Түсінікті оқушылар. Осыны жазған арқасында мына жерге қазір түсіндіріп өтейін тағы да. Міне. Мысалға айтайық, 212 күн. Егер сіз сол күні дайындалатын болсаңыз, 212 дегенге птичка қоясыз. И мына жерге пустой тұрған домалақтың ішіне жазасыз, қанша сағат дайындалдыңыз. Болмайды жарты сағат деп жазуға, немесе 45 минут деп. Кейбіреулер бар, 15 минут бір кітапты оқиды, дайындалдым деп птичка қойып 15 минут жазып қойды. Давай өз-өздеріңізге келісіңіздер, бір сағат жуық дайындалсам, сол кезде ғана белгілеймін деп. Ал егер одан аз дайындалсам, значит, ол күні мен жеткіліксіз дайындалдым деп, X деп белгілеймін деп. Сондай өздеріңізге ультиматум немесе шарт қоятын болсаңыз, сіздер қандай дайындаласыздар. И осы күнтізбенің арқасында өзіңіз көре аласыз, қанша күн дайындалдыңыз, қанша сағат дайындалдыңыз. И аз болатын болса, сіз көбірек шабыт болып, желание болып дайындалуға ұмтылып отырасыз. Немесе бір күнді өткізіп қойсаңыз, немесе өзіңізге уәде беріңіз, әр күні міндетті түрде барлығы птичка зеленый болады деп. Ал егер дайындалмайтын болсаңыз, полностью осыған қып-қызыл фломастермен ба, қып-қызыл ручкамен ба, дәу жирный крестик қоюыңыз қажет. Сол кезде сіздер нақты біліп отырасыз. Одан бөлек оқушылар, қазір бір минут. Мына жерге мен қосымша белгілеп қойдым поискті. Бұл деген сөз сіздер қай пәннен әлсізсіз, соны жазуыңыз қажет. Көп оқушылардың тағы да қателігі, мысалы, биологиядан мықты болатын болса, всегда биологиядан дайындала береді, а химияны қиын болғандықтан ұмытып кете береді. Дайындалғысы келмейді, енді тартпай аяғы бір сөзбен айтқанда. Наоборот, соны жазып қойыңыз. Химиядан слабыйсыз ба, химияны жазыңыз, тарихтан әлсізсіз ба, тарих деңіз. Сол пәнге, чтобы көбірек уақыт бөлу үшін өзіңізге. Одан бөлек, мына жерде адам тұр, не үшін адам тұр? Бұл сіздердің өзіңізге қойған соперниктерді жазуыңыз қажет. Сіздер біреумен жарысып дайындалатын болсаңыз, қарқынды түрде дайындаласыз. Өйткені оған спорласасыз, тарихтан давай көбірек сұрақ жаттаймыз, кім көбірек жауап береді деген сияқты спорласып дайындалатын болсаңыз, сіздерге айтайын, өте күшті, өте керемет дайындаласыз. Өйткені біз бұны практика ретінде оқушылардың арасында қолданамыз әлі күнге дейін. Олар бір-бірімен жарысқан сайын көбірек қаттырақ дайындалады. Міндетті түрде жазыңыз, өзіңізбен бірдей деңгейдегі немесе өзіңізден мықтырақ адамды. Соның арқасында сіздің өзіңіз деңгейіңіз өседі. И одан кейін интернет желісілер, қай желісі арқылы дайындаласыз, өзіңізге пайдаланасыз. Мысалы,
онлайн дайындалатын болсаңыз сол дайындалатын орталығы немесе өзіңізге пайдалы ақпарат интернеттен алатын соны белгілеп кетесіз. Мына жерде үйді көрсетіп тұр. Бұл жерге сіздер үйде қай заттарды сіздер істейсіздер немесе істемейсіздер соны белгілейсіздер. Өйткені оқушылардан біз міндетті түрде сұраймыз ғой, үйде дайындалып жатсың ба, не істеп жатсың дегенде айтады көп сылтаулар, ой, мамам жұмсап жіберді, ананы істедім, мынаны не қылдым, мынаны болды, анау болды деген сияқты. Соны жазасыз, мысалы менің міндетім үйдегі деп жазып қоясыз и сөйтіп ата-анаңызға айтасыз, давайте мен осы жылы ұбт-ға дайындалатын уақытта тек қана осы міндеттерді істейін деп. Немесе мүлдем істемейтін болсаңыз белгілеп қоясыз, үй жұмысы мен осы жылға інілерім көп, сіңірлерім, қарындастарым көп, солар міндетті орындайды деп. Мына жерге көздеген мамандығыңызды, сізді ұнататын мамандығыңызды не үшін ұнатасыз, не үшін оған түскіңіз келеді, соны жазып өтіңіз. Сол кезде сіз көрген сайын қай жаққа мақсаттап тұрғаныңызды біліп отырасыз. Ортасына өзіңіздің аты жөніңізді жазып қойыңыз. Мына жерде қосымша тағы да 3 круг бар. Оны толтыратын міндеттер өзіңіз білесіз, қалай толтырғыңыз келетін болса. Мысалға, қарапайым мысал, желтоқсанда Берік Жұманов тарих кітабын толықтай бітіруім қажет деген сияқты. Немесе толық ұбт-ның курсын январда бітіруім қажет деген. Және сіздерге кеңес беремін, барыңыздар курсқа, который 3 немесе 4 ай дайындайтын. Не үшін екенін қазір түсіндіріп кетем. ұбт-ға өздеріңіз білесіздер, бір рет емес, бірнеше рет дайын болған әрине тиімді. Мысалға түсіндіретін болса, қарапайым бір кітапты оқып бітсеңіз, екінші рет қайталаған кезде сіз көбірек түсінесіз және де азырақ уақыт құртасыз. Бір сөзбен айтқан кезде ұбт-ға сіз бірнеше рет дайын боласыз, который бір курсты бітірдіңіз, үй жоқ білесіз, қалай дайындау керек, не істеу керек, қай тақырыптан әлсіз екеніңіз барлығын білесіз, и ұбт-ға уже қайталайсыз, бірнеше рет қайталап дайын болып шығасыз. Түсінікті? И оқушылар, ең кереметтің бірі, сіздер қай деңгейде жүргеніңізді көру үшін мынандай таблица жасап қойған. Мына жерде қарап тұрсаңыз, жалқаулық деп тұр. И осыған қарама-қарсы қазір қарама-қарсы мына жерде көріп тұрсыз 50 балл, 50-40 балл. Бұл деген сөз сіздер пробныйда тапсырып жүрген балдарыңызды жазасыз. Қазір кішігірім үлкейтейін. Көріп тұрсаңыз, мысалы қараша айында мына 4-ке бөлініп тұр, 4 сызық тұр. Сіз пробный 4 рет тапсыруыңыз қажет бір айда. И төменде пустой графа тұр. Мысалы біріншісі пробныйдан сіз 50 жинадыңыз, мақсат қоясыз. Екіншісінде мен жинауым қажет 55 деп. Немесе 60-қа жетуім қажет деп, соған уәде бересіз өзіңізге. Егер жетпейтін болса, мысалы инстаграмға кірмеймін, сериал көрмеймін, мынаны істемеймін, ана нәрсені істемеймін деген сияқты уәде беріп, соны орындап отырасыз. Ал егер ассаңыз, өзіңізді кішігірім қуантып, шоколад немесе торт, немесе кішігірім мороженое сияқты қуантып отырсаңыз, сіздер дайындалуыңызға қарқын түрінде көбірек шабыттанасыз и көбірек мақсат қоясыз. Қараңыз, егер 60 жинасаңыз, мына жерді бояп өтуіңіз қажет 60-қа дейін. Келесіне 70 жинасаңыз, 70-ге дейін бояйсыз. Сол кезде мына жерде жалпылама график шығады. Барлық ай бойынша сіз қай деңгейде жүргенінің графигі шығады, өсу барысында. И оқушылар сіздерге өтінетін, өте қатты өтінемін, көп оқушылар дайындап жүрмін, и көбісі өздерін алдайды. И алдап жатқан өздері де білмейді. Біріншіден, сіздер пробный тапсырып жатқан кезде ешқашан білмейтін сұрағыңызды белгілемеңіз. Білмеген сұрақты белгілеу деген сөз, ол наугад деген сөз, ол сіздің бағыңыз шауып кетеді, бір сөзбен айтқанда ұбт-да дәл ондай болмауы мүмкін. Сондықтан да сіздер пробный тапсырып жатқан кезде тек қана білетін сұрақтарыңызды белгілеп кетіңіз. Соның арқасында сіздер өзіңізді нақты қай деңгейде жүргеніңізді білесіз. Өйткені көп оқушылар пробныйды наугад белгілейді, жандағы адамнан сұрайды, телефоннан қарайды, ол өздерін алдау болып саналады. Өйткені көп оқушыларды біз курсқа келген кезде айтамыз, давайте білетін сұрақты белгілеп кетіңдер, көрейік қай деңгейде екен. И көбісі 50-60 жинап қалды, и сөйтіп айтып бастайды, ағай, мен мектепте деген 90 жинайтын едім, 120 жинайтын едім, 100-ның үстінде жинайтын едім деп. Оның барлығы наугад. Сондықтан да өз-өздеріңізді алдамай, нақты қай деңгейде жүргеніңізді біліңіздер. Соның арқасында сіздер қадамды жасап отырасыз жоғары қарай. И одан бөлек бағанағыда айтып кеткендегідей, мына жерде даталар жазылып тұр. Даталар. Мысалы, 1 мен 15 желтоқсан арасында сіздер құжаттарды тапсыруыңыз қажет, қаңтардағы болатын ұбт-ны. Сол кезде сіздер қаңтардың қай күні тапсырасыздар, қай потокта, аудиторияңыз қандай, соның барлығы жазылып тұрады. И көрсетіп 20 қаңтар мен 5 ақпан аралығында январь ұбт-сы болатын. И дәл солай мына жерде барлығы түсіндіріп тұр. Нағыз ұбт-сы қай күні болатын жазбадық. Өйткені
ұлттық бірыңғай тестінің директоры Руслан ағай қазірде айтып жатыр, ұбт өткен жылдағыдай 2 рет болмайды, 2 рет мүмкіндік бермейді, бірақ да беріп қалу мүмкін дейді. Сондықтан да официальный приказ шыққанын күтеміз. Приказ январь-февраль айында шығады. Сол кезде өзіміздің инстаграм парақшаға белгілеп қоямыз, нақты ұбт қай кезде болатын. Былайынша біз ең соңғы мамыр айының соңына дейін белгілеп қойдық. Мынау мамыр айының ең соңғы күні біткен кезде уже ұбт-да 100% дайын болуымыз қажет деген. Түсінікті оқушылар? И мына жерде әдейілет біз ешқандай праздник, 8 март, наурыз белгілемедік. Өйткені оқушылар өз көңілдерін сол жаққа белгілеп бөліп кетеді да, и бүкіл дайындық қалып қояды. Осының арқасында сіздер нақты ұбт-ға қанша рет дайындалыңыз, қанша сағат дайындалыңыз, қай деңгейде балыңыз жүр, соның барлығын білесіздер. Так, оқушылар, алғашқы 100 адамға бұл сыйлық ретінде беріледі. Сыйлықтың условиясын білу үшін инстаграм парақшаға тіркеліңіздер. Дәл осы сурет тұрған постты тауып аласыздар. Соның астында условиясы жазылып тұр. Сол условияны орындасаңыз сізге тегін беріледі. Ал егер алғашқы 100 тегін алуға үлгермесеңіздер, міндетті түрде әрине сатып алсаңыздар болады. Бар жоғы бағасы 500 теңге. Сіздерге ыңғайлы болу үшін, немесе дәл осы сияқты өздеріңіз де жасап алсаңыз болады қолдан. Міндетті түрде осының барлығын жасап көз алдыңызда постоянно тұратын болса, сіздер дайындығыңызды одан сайын арттырасыз. Сонымен оқушылар, уақыт бөлген үшін рахмет. Біздің инстаграм парақшаға тіркелуді ұмытып кетпеңіздер. Сау саламат, грант сіздердікі.